Oldu, test alayım bunu diye. Bugün testimiz... Ya kettik. Kettik onda. Bugünkü talaytın nuskamız 14-35 nuska. Kaç yerge jetemiz soğanga deyini. Kaç okuş biz 13 okuşu bırakın. Natri karbonatı men. Kalay? Kalay des? Tırahtı. Tırahtı jatkın da austurmay turmuşsun. Sakталады ғой бұл. Натрий карбонаты мен тұз қышқылының арасында жүретін толық иондық теңдеу реакцияның сол жағында және қысқартылған реакция теңдеуінде оң жағында кесілді қосылсын. Не деген сөз? Не істейміз енді? Натрий карбонаты плюс H хлор. Нәтижесінде не аламыз? Натрий хлориді. Натрий хлор плюс HCO плюс HCO2. Ага. Жаңа оқымыз. 2 2. Енді қысқартылған иондық теңдеуді жазу керек бізге. Реакция қысқартылған деген. Ашық оны аламыз. Натр плюс плюс. 3, 2 минус. Плюс 2 H плюс. Плюс хлор минус. Сосын бізде не дейді? Натр плюс. Плюс хлор минус, е? Плюс H плюс судырамайды. Нам тек плюс хлор минус. Aha, bizde ne deyit? Kıskartılgan iyon nukteyn deyit de, al oğun jağında tolğı iyon nukteyn deyit de sol jağında egen de. Sol jağında. Kan klorlarının altında 2 nuk ettiniz. 2? Anne yandı deyik. Aha. En kıskartılgan iyon nukteyn deyit deyse bizge? Aşık onu alamız. Najede 2. Najede 1. Najede 2. Осы. Мынада 2. Жалпы 7 екен, е? Қысқартылмаған. Сол жа. Біз енді сұрапты сол жағында. Егін қысқартайық. Натр мен натр қысқартамыз, хлор мен хлор қысқарады. Сол кезде бізде не қалады? Ацетсалаты суға. 2 минус, плюс H плюс 2. 2 қалады, 2. H2 плюс СО2. Оң жағында осы 2 болады, е? В вариант. 1, 2. 1 қосылған 1. 1 қосылған 1. 2 болды. 2 болды. Сонда Б деген жауап дұрыс екен. Б деген жауап дұрыс екен. Мен дауысым қайтадан өзіме келіп отырш. Иә, жаңғырып тұр дауысым. Сізге де сол. Бірінің телефоны қосылып тұр деймін соған қарағанда. Реакция температура коэффициенті 3-ке тең. Альфа гамма 3-ке тең екен. 5 дәрежесі ғой бағамыз. Енді қараңыз. Азайтамыз. Температура 2-міз 100 градусқа екен. 100. Температура 1. Минус 50. Енді бізде мынандай формула. Гамма тең. Т2 алынған Т1 бөлінген 10 деген формула бар. Гаммамыз 243 болады ол. Гаммаға байланысты. Гаммамыз 3. 100-ден аламыз 50-ді, бөлеміз 10-ға. 5 болады. 50. 3-тің 5 дәрежесі бар. Сол кезде 243 есе. 243. Артады. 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 Неге десеңіздер, өсірген өсіргені сол не жылдамдық 240 есе артады деген. Мына Ван Гофтың ережесі жақсы ма? Ван Гоф айтып, температураны 10 градусқа 10 градусқа көтергеніңізде реакцияның жылдамдығы 2 немесе 2 3 немесе 4 есе артады. 2 4 есе артады. Кәдімгі жағдайда азотпен әрекеттесетін ол литий. Литий. 2. Литий 3 N деді. 2. Аға неге тек қана литий? Неге тек қана литий әрекеттесті? Аға, сұрақ. Басқалар не үшін әрекеттеспейді? Жоқ, табиғи жағдай. А, белсендігі ондай қатты болған. Бәрі әрекеттеседі, просто қадімгі жағдайда әрекеттеседі. На, қадімгі жағдайда. Бөлме температурасы ма? Бөлме температурасы. Теорияда сейчас болған только. Кәдімгі жағдай. Тек қана литимани әрекеттесетін не? Қалғандар бәрі әрекеттеседі, бірақ қадімгі жағдайда емес та. Олар қыздыру керек сияқты. Қосылыс түрінде ғана әрекеттеседі олар, иә? Мысалға, мыс иодпен әрекеттеседі деп ойламайсың, сол сияқты ғой. Ауада өздігінен тұтанатын тұрақсыз қосылыс қалай? Силан. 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 Кеше қайталанып келіп тұрған жоқ па?
Глюкозада табигат фотосинтез биринчиси аланын табигатта түзүлүү реакциясы дейт. Аасы, э? Бир-бир-бир. Ая. Фотосинтез процесси го. Ашниу. Ашниу. Ага. Заманбек жакшы билет он, э? Келеси. Глюкоза ашуу нерсеси? Этанол. Этанол. Аштайык. Спирттик ашкан кезде спирттик ашу болот, ашу. Мм. Эмне болот? Эс суу. Вино ашпи суу. Вино. Я. Я. Кетин болсоңуз, пожалуйста. Балнып, балнып ичинде химиядан көп жейт сыяктандыр болот, что-то. Түшүнөдү алар. Фосфор жанга түзүлгөн фосфор безектин массасы дейт. Фосфор кошулган О2. Ой. Пекобес. Пекобес. 2 моль. 4 моль. Массасы 142 мен 2. 2. Бөлүнгөн 4. 71. 42-нің өзі қалады. 42 өзі. 42-нің өзі қалады ғой. 4 болады, 4-ті бірден қысқартып тастайсың, анау көбейтеді. 42. Аха, 7-ге бізде. Келесі. 2 мол этандан түзілетін нитроэтанның массасы дейді. Қандай реакция болды? Білесіздер ме? А, қана болып реакция. Қана болып. Қана болып. C2H6 қосылған. C2H5NO2. NO2. Орын басу екен. Мына бізде 2 мол екен. Мына бізде 1 мол. Мына массасы қанша еді? 29. 29. 64 па? 5. 65. 29, 40, 75. 75. 150 болды екен. 150 болды. Екен көбейте салдық, маған бөле салдық, жарай ма? Массасы 300 грамм күрт ангидридінің қалыпшада көлемі дейді. Ангидрид. СО3 ба? СО2. СО2. СО2 пе СО2 ма? СО3 болу керек ағай. Әлде. Масса бөлінген малярық масса, ба бөлінген ВМ. СО3. Әсе СО3. Ангидриді ма? Е ағай. СО3 болады. Сонда масса көбейтен ВМ-ға, В бөлеміз В-ға, е? Яғни СО3-тікі. Онда 320 көбейтеміз 22 де 4 бөлеміз 80-ге бет. 80-80. 4-тен 1. 89-да 6. 89-дан 6. 6 литр. Бұл деген жауап дұрыс болды дегенбізді. Орман ағаштар. Да болады ағай. Да болады. Шығармаймыз дейді ме? Оттегі 17 изотопында дейді. Оттегінің 17-16 деген изотоп бар бізде. Біз қадымды қолдан жүрген, е? 8 протон бар. 9 нейтрон. 8 электрон бар. 9 нейтрон бар. Қалай табамыз? Айыр 17 екен. Аламыз. 8-ді. Мұна N бұл. Яғни протон саны қанша болса, электрон саны да сонша болады. Сы болады. 8 электрон бар екен, 8 протон бар екен, 9 нейтрон. 9 нейтрон. Мына формуламен саласыз жабасыз. N айыр алынған Z деген, е? Немесе бізге өзімізге тиімді болу үшін N тең айыр минус P деп аласыздар. Мына P дегеніміз бізде протон, N деген нейтрон, айыр сасымал атомдық массасы. Дұрыс па? Келесі. Мұны сульфиді жаққанын түзген күрт оксидінің натрий гидрисін әсер етіп түзген қорды. Айнанта шығарғанбыз ағай. Точно? Иә. Жаз шығарасыз ба тағы? Мұны сульфиді дейді, иә? Ес. Ес. Жанған кезде мұны сульфиді. Сұлы Аха. СО2. Осыны түзген газды дейді. СО2.
Натрий. Соектен натрий ваш. Ваш плюс. Да бізде натрий натрий. SOH плюс H2. И оде. Сада бул натр сульфи. Сульфитте. Дасово. 12-ге D болот. Диэтил эфирине изомер боло алатын спиртте толтурганда түзүлөтүн зат дейт. Диметил эфир. Ай, алдегид кофасы болбой ма? Нина, алдегид кофасы болбой. Диметил эфирде жазылат. Кетанолду толтурган кезде алдегид чыгады. Сашыш, о, сашыш. Дұрыс па? Она бізде кетон болады, жарай ма? Жабына жай эфир, енді бұған изомер болатын қандай зат? Қандай зат бұған изомер болады? Спиртті дейді. Диметил эфир дейді. Спирт қоя бізде C2H5OH. Осын кетанол ғой біз. Кетанол. Бірінші алдегид аламыз. Алдегид аламыз. Одан кейін бір құшын аламыз. Болды, осы екен бізде. В деген жауап дұрыс екен сонда. Қараңыздар, мынаны алуға, мынаға мына изомер ғой, изомер болады ғой. Енді осыдан алатын алдегид тұрған кезде. Попробуем. 78 грамм жез құймасы тұз қышқылымен өңдегенде 10 газ бөлінді. Құйма құрамындағы мыстың масы. Мышпен әрекет істіреміз ғой енді. Жез дегеніміз мырыш пен мыстың қоспасы. Мында мырыш қосамыз H хлор. 13. Мырыш хлор 2 плюс H2. Мына 13-те 44 литр екен. 22 төртке береміз. 22'de 4 6 mol x 65 6 mı bu mıydı 06 olacak 06 olacak 65'te köbeytiyoruz 13'te 44 ke bölüyoruz 22'de 4 ke 39 bat 39 39 bizde mırıştın masrası ya masa kuprumda tabu işin bizge азайтсаңыз алсаңыз 39-ды сол кезде 39 болды ғой 39 бізде е деген жауап тұрса екен сонда бізде келесі асқазан және ішектің рентгеносы не дейді рент парисульфаты тұз дейді парисульфаты бізге энергия рентгеноскопиясында қолданатын тұз дейді. Рентген жасайды ғой. Иә. Сол кезде соны құп қойса. Осы барий сульфат екен бізде. Аппақ құп. Барий сульфат. 100 грамм глицин түзілген аминсірке қышқылын. Мына барий сульфаты тұмба, не, ерімейтін тұмба жақсы ма? Аппақ. Не. Нашека. Сашика, СОШ. Этил эфир массасы дейді. Амисерке қышқылын этил эфир массасы. Бірінші глицин. Ғалым, әрекет істіреміз ғой, ә? Ага. Сашика, СОШ. Осыған этил десе, сірке қышқылын ғой. Этил ғой. Жоқ, этанол. Ага. Сол кезде. Сашика, Сашика. Сашика, С. СО. О. H5. Плюс Сашику. Сашику. Қайтымдар екесе бұл, ә? Эфирит грамм екен. Асты 75 алайын. Мына 75 грамм екен. Бізде сұрақтар мынаның массасын дейді. 74, 29 қоссаң, 74-ке 29 қоссаң, 104 па? 103. 103. 103, 103 екен. 206 болады осында. 150 көбейтеміз 103, бөлеміз 75. Мына мен мына қысқартасын 2-ден 1. 206. Деген сонда. 206. Д деген жауап дұрыс. Мына жерде азот қышқылын бетараптағы концентрация 0,35 мол натрий гидроксидінің еркесін көлемі дейді. Екеуін әрекеттестіреміз. Бірінші мына жерде масса табу алайықшы дейм, азот қышқылын массасы табамыз. Көбейтеміз көлем, көбейтеміз омега, бөлеміз 100% деп.
Бирде 12 көбөйтөмүз 30, көбөйтөмүз 15. 15. Бөлөмүз 100. 5.104 грамм азот кышкылды экен. Эми реакцияга түшүрөмүз э? Алай, буну ушу молун табып алуу керек шаар, концентрация кетип тургандан кийин көлөм табуу үчүн. Азот кышкылын ба? Натрий гидроксидин? Жок, анау я, натрий гидроксидин. Анткени көлөм табуу керек. Аш калайды бизде? Натрий НОШ. Натрий НОШ. Натрий НОШ. Плюс? Ашико. Ашико. Бедер панорекция. 5.04. 63. X. 40. 40. X тен. Агай, бірден оңай болу үшін молын тауып алсақ қайтет, концентрация мен тікей табамыз. Қазір, мынаны не қыласың? Мынаны бөлесің. 12. Қанша? 3.12. 3.12. Не? Грамм ғой бұл. Натрий гидроксидінікі. Емін андай формула. СМ тең. Масса бөлінген малярлық көбейтілген көлем деген формула бар. Көлем табу үшін. Үшеу көбейтеміз ба? Массаны бөлесіміз, малярлық масса көбейтіміз СМ. СМ көбейтілген М-ге. Массамыз 3.12 бөлеміз 40 көбейтеміз 0.35-ке. Қанша бұл? Негізі 0.229 болады ағай. 229 миллиметр. СМ деген концентрация ма? СМ деген малярлық концентрация. 0.1028. 229 болады. Қой мынаны. Қанша дейсіз? 0.229 литр болады. Енді осы жерде литрді миллилитрге айналдырамыз, сол кезде мыңға көбейтеміз. 29 миллилитр. 29 миллилитр болады. Миллилитр. А деген жауап дұрыс. Енді бұлдан нәрсе бұл қай формуладан шықты? Бізде СМ тең μ бөлінген В деген. СМ көбейтілген. Егер осы жерде зат мөлшері болмаса, біз мына формуланы ала салушы едік, иә? Егер сіздер білетін болса, мына жерден мынау зат мөлшерін табуға болады. Жаңа кім айтып отыр бізге? Ләззат па? Айсұлу ма? Иә, мен айттым ғой. Аха. Тікелей тауып алса. Тікелей тауып алсаң да болады, былай тапсаң да болады, жарай ма? Иә. Келесі. Құрамында темір кенінен алынатын таза темірдің массасы дейді. Адратамыз. Ферум АО2. Адыратамыз ба? Жоқ, ағай, АШЕКО қосып та алмайды ма? Таза темірдің массасы. Таза темір алынатын болса, АШЕКО қоссаңыз темір, и сосын су бөлініп шығатын еді ғой. Жоқ, су қоссаң ферум. Сутек қосса аламыз, тотықсын. Иә, сутек. Ағай, немесе алюминий термомен алюминий қоссақ та аламыз. Сонымен аласайшы, алюминий ең. Иә. Танымал әдіс, ешкім ренжімейді. Алюминий плюс ферм. Сол кезде біз мынаған екі қоямыз. Алюминийға екіні. Екі қоямыз. Бұл теңізде қалғандар, иә? Теңізде. 450 грамм темір кенінен дейді. Алынатын. Анау ферми коштың үстіне шығар. Құрамында 85% темір оксиді бар. 450 грамм. Бізден істеп алайық, иә? 450-ді көбейтеміз 85-ке, бөлеміз 100-ге. 382.5. Нан шекесінде 382.5 жазып қояйық. 382.5. 160. 160 болады. Таза алынған темірдің массасы X, 2 көбейтеміз 50 болды. 112 болды. Тең. 268 болады. 268. 382.5-ті көбейтеміз 112-ке, бөлеміз 160. Қанша? 268 килограмм. 268 килограмм болды. Да, бізде В деген жауап тұрса екен. Нет, 2.8 метанолды 4.8 қышқылымен қосып, қыздырғанда 6.6 метанолды дейді. Алға күрделі эфирдің басын көрсе дейді. САШ-ШУАШ и САШ-СУАШ. САШ-ШУАШ қосылған. САШ-ШУАШ. САШ-ШУАШ. Саш, Саш,
Плюс ашико. Мына 2 де 8 екен. Асты қанша еді бізде? 32 емес пе? 12 32 екен. 15 60 астын. 60 x 59 15 59 18 74 74 74 74 Не бір не екіні есептейміз бұл жерде? 74 ағай. Жалпы 74 пайызы? 75 Зат мөлшерлерін тауып алайық мына жерде. Не бір қанша болады? Не бір ше 2 қазір. Жаңа тест тауып тест. 10.875 0.875 0.875 mi? Ya 0 ya. İkincisi 0.875 İkincisi Al ikincisi 0.875 alayım kazır 0.075 ağay 0.075 Kaysı kişi? 0.075 Nau Masasın tavuğu için mü köbetemiz bana yapma olsa ya. Ne? 55 Polatkin. 74 ke kaçı? 55. 55 gram. Masa gülesi tavuğu için 55 de gülesiz 6-6. Köbetemiz 100% var. Hmm. 80. 84 de vurma. Halde siz mi iklimi? Hazır. 84'te bir bala da gay. 84'te bir payız ekip. A degen cevap verse. Ağay ağay. Amfatera degen ekadalı degen söz oy. Ya. Ya ekadalı. Amfaterli desi ekadalı. Kazakçası amfaterli, orusçası ekadalı. Химияга негиз көп орусчан не кыла берет экен, биология экен. Фотосинтез процессіне ол көміртекті түсірген болса глюкозаның массасы дейді. Салташуник. Салташуник. Бізде. А, ағай, СО2H2O. СО2H2O. Мен С6H12O6 плюс О2. А, О2 тоже. 6. 6. 6. Evet, işte 6 litre. O tektin masası da glukozan masası etsek. X. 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 Altta köbeytiyoruz. 22'de. 22'de 4 gün. 134'te 4 bu adı. 30'dan köbeytiyoruz. 180'e bölümüz. 134'te 5. 134. Kaç eken? 45 bu adı. 45. 45 gram eken. Yes. Осы мен бітірейге. Мхм. 20-ға кеппіз. Қалған неге жіберем, не деуші еді? Аха. Рахмет ағай. Иә. Бұл форматта жіберем, жақсы. Рахмет ағай. Аха, жақсы. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, жібереміз. Ағай, 12-ші сабақтан кейін демалыс бересіз бе, қалай? 12 күндегі, ана 2 күн демалыс болғанда қайталау болады бұл жерде. Я я білем, бірақ сол қайталау бересі ғой 2 күн. Ағай, артында тақырып. Ағай. Сол тақырыптан қайталау болды. Навиден жібересіз ғой, ағай. Ау, Алима. Навиден жібересіз ғой. Бұл видеоны жіберемін, аха. Ағай, ертең ғана тақырып. Ағай. Тұздар ертең, айта бер. Біз ше. Біз ше 20 минуттай ма сұрақ қойып аламыз ғой ше, прямой эфирде осы Zoom-да. И уақыттар кетіп қалатыр да сонымен бірден есепті тестті бастап кетсем қалай қарайсыз 30-ға жете алмай жатырмыз дегендей жоқ неге болмайды не ғой наоборот сұрақтар тест тест шешіп жатыр еще екеуі де маған ұнайды маған да ұнап тұр деп бар алыстан кейін қойыңдар деп айтады ғой сұрақтан жоқ просто мысалға ол кезде дәл есімізде болмай қалуы мүмкін уақытым
Давай сонда бичиг алнала сурак, алнала сурак кластап коёй. Э, сал агайдын убактына да ыңгайлабыз керек кой. Жок, ким мен мына жерде максатым булай да сиздердеше, тестти талдау плюс сурактарды талдау. Сого кысты. Тестти талдау, сурактарды талдау. Максат ол бир 30-ды бүтүп тастау эмес, главный мына жерде каз алган нерселериңизди бир кичинде пайдалансаңызчы, пайдаланып анандай үйдө кайталау болсун. Күнде бир такырыпты алдыңыздар, со бир такырыпты пысыктаңыздарчы. 30 günde 30 takırıp degen söz ol primerna 8 kası bitir 9 kası bitir istesine başlayın. Organikadan künde bir takırıp da olunuz. Mesela bugün alkandarga balansı bir nesep oldu mu? Bugün alkandarda okuyunuz. Erten alkenderde okuyunuz. Sikl alkandarda okuyunuz. Arğını alkenderde. Odan kiyin alkenderde. Sosun arenderde. Ağay. Sosun arenderde degen söz. Ağay. Siz ben birge kaytalayalımız o ya organikana? Арган бүтүрөбүз алга органикада алгаса. Азыр 22, 23, 24 немесе 23-чү сабакта уже биз органикага киребиз. Эң басты сабак. Биз ага органика кыйындау болот го органикага караганда. Органика кыйын деп. Же экеби де оңой, просто кичинтэ түшүнүп кичинтэ эңбек этсең оңой экен. Иә. Ал эңбек этсең экеби де кыйын болот. Канча окушула жүргө каз кыйналып, не истерин билбей. Мына нерсени берип аткан өзүнө кыйналып жатышы. Мен білмеймін енді бұдан артық қалай беретінін түсінбей жүрмін. Ағай, бізде диссоциацияланбайтын заттар нелер ғой, тұнбалар иә. Ерімейтіндер. Ерімейтін, сосын ковалентті полюсті байланыспен байланысатындар. Полюссіз. Сосын мысалы қандай бар тағы? Органикалық қосылыстардың біразы бар. Глюкоза мысалы, спирттер, карбон қышқылдары мен амин қышқылдары иондарға ыдырайды. Еще олар әлсіз электролиттер карбон. Әлсіз электролиттер, а? Ай, қымызға қышқыл ше. Ол қышқыл ғой, қышқылдар бәрі ыдырайды олар. Әлсіз электролиттер олар. Гидролизденбейтін зат деген екеуінің біреуі әлсіз болу керек, а? Жоқ, екеуі гидролизденбесе екеуі де күшті болу керек. Екеуі күшті болу керек. Жақсы ма, гидролизденбейді? Екеуі күшті болса гидролизденбейді болды. Қалған біреуі күшті, біреуі болса гидролизденбейді. Я гидролизденет, мысалы, алюминий 2SO3 болса, яғни алюминий сульфиді болатын болса, ол гидролизденет, бірақ ортасы бейтарап болады. Неге екеуі де әлсіз болғандықтан? Гидролизденет, мысалы, натрий хлор бейтарапта, гидролизденмейді, ортасы бейтарап. Неге десең, екеуі де күшті. Натрий хлорды, натрий OH пен H хлор екеуі де күшті болғандықтан, күшті қышқылмен күшті тұз, күшті қышқылмен күшті негізі әрекет етіп түзілген тұз болғандықтан, ол гидролизденет. Гидролизденбейт. Қалғандар гидролизденет. Сондықтан бүгін мысалы айтайын сіздерге, органикалық қосылыстардан алкандарды алыңдар бүгін, алкандарды алып, бір алкандарды оқып тастаңыздар. Уақытта тиімді пайдаланыңыздар да, тиімді пайдалансаңыздар үлкен нәрсе шығады. Уақыт тиімді пайдаланбағандықтан сіздер өздеріңіз әлсіздейсіздер, сосын анандай класстастарыңыз анау бір WhatsApp болып кетеді, бір кезде YouTube-ға кіріп кетесіздер, сол кезде тоқтап қаласыздар. Мен бар ғой, күндіз ұйықтап. Иә, ағай, сол ғой проблема. Мен оқып жүрмін. Наурызда кеткен ғой менде. Күндіз ұйықтап. Негізі сол дұрыс екен, түнде тыныш болады. Күнде просто шабытым келеді де, бәрі ұйықта қалғанда тыныш болады, шабытым келеді де. Күндіз ұйқым. Енді әркімнің нәрсесі әртүрлі. Мысалы, мен өзім қанша 6 сағат тоқтасам жетеді, 6-7 сағат енді. Бір кезде ұйықтап қаламын. Шаршаған кезде, қатты шаршаған кезде. Ай, түнде 2-де ма ұйықтап, азында 5-те ма отырасың. Сосын ұйықтаймын ғой бір кездері. 5:30-да тұрамын бір кезде. 6-да тұрамын. 6-да тұрмаймын, 5:30-да тұрамын. Ерте тұрсаң, әйелдің ырысы артық дейді ғой. Бір іс артық дейді. Ер адамның. Ағай, жақсы. Жарайды. Мен бара берсем бола ма, сау болыңыз. Бара, біз де кеттік. Рахмет, ағай. Шай ішпедік па? Бір күні ішерміз. Жақсы ұнды да. Жақсы оқушылар, жақсы ұнды, хабарласамыз. Сұрақтарың болса, қойыңдар. Сау болыңыз, ағай. Жақсы болыңдар. Рахмет.